Дертіне дауа іздегендер қазір дәрігерден бұрын дәріханаға бас сұғатын болды. Жарнамадан көрген шетелдік дәрі дәрмегін қымбаттығына қарамастан пайдаланады. Дәл қазіргі уақытта дертілердің шетелдік дәріге деген тәуелділігін азайту мүмкін болмай тұр. Ол дәрі дәрмектердің өтімділігі тым жоғары. Ал отандық фармацевттер импорттық дәрілік препараттарды нарықтан сыруға әлі қауқарсыз. Осыны ескерген сала басшылары фармацевтикалық кластердің құрылу бойынша құжаттарға қол қойды. Қазақстан бойынша ең алғаш рет оңтүстік өңірде фармацевтикалық кластердің құрылуы. Бұл тарихи оқиға. Фарм өндірушілердің құрылтайына Польшадан Химфарм акционерлік қоғамының бас директоры Милднер Эрзимирзада арнайы келді. Оның айтуынша, аталған кластер отандық фармацияның дамуына тың серпін беретін болады. Бүгін оңтүстікте құрылып жатқан фармацевтикалық кластер келешекте дәрі-дәрмек нарығында өзгеден тәуелсіз болуымызға алып келеді. Қазақстан дүниежүзілік сауда ұйымына кірген тұста алдымызда бәсекеге қабілетті сапалы дәрілер өндіру міндеті тұр. Сондықтан кластерді дамытуға байланысты қол қойылған келісім дергезінде қабылдаған шешім болып отыр. Қазақстандағы жалғыз фармацевтикалық жоғарғы оқу орнының ректоры Бақытжан Дербісәліұлы дәрілік шөптерге бай болсақ та дәрі-дәрмекті сырттан тасимыз деп қынжылады. 15 жыл ішінде дәрі-дәрмектер нарығындағы отандық өндірушілердің үлесі 10%-ға енді ғана жетті. Оның өзінде дәрі жасауға қажетті шикізат шет елден әкелінетін көрінеді. Дәрі жасауға дәрменіміз жетеді. Ол үшін ғалымдар аянбай еңбек етуде. Бір ғана оңтүстікте 79 түрлі дәрілік заттар шығаруға қауқарымыз бар. Енді осы бағытта жұмыс жасайтын боламыз. Дәрі-дәрмек өндірушілерге қатысты шешім таппаған мәселе шаш етектен. Аурулар асқынған сайын дәрі-дәрмек атаулығында түрлері көбейіп барады. Елімізге дәрі-дәрмектер әсіресе Қытай, Ресей, Үндістан, Германия, Түркия елдерінен көптеп жеткізіледі. Өзгенің затын таңсық көретін халқымыз дәрілердің де сырттан келгеніне көбірек назар аударатын көрінеді. Сол елдердің препараттарына сенім артатындар көп болғандықтан отандық өнімдерге сұраныс болмай тұр. Саттар Есімбеков, Талғат Ерубеков, Бағдаулет Разақ, оңтүстік ақпарат.